Ойнамаймын. Че там, бауырым, осы районға жаңадан келдің ғой деймін, Иә? Көрмегенмін ғой мен сені. Біз кеше ғана көшіп келдік қой. Қойшы. Ертерек келмейсің бе? Күттік қой біз сені. Енді ауылда болдық қой кеше. Сол көшіп келуің керек. Та ерте күттік біз сені. Қай мектепте оқисың? 72. Жоқ, болды, мен де сол мектепте оқимын ғой. Бірге барамыз. Қаланы көрдің ба бұлай? Жоқ, әлі көрген жоқ. Болды ма сен? Мынандай жерлермен таныстырамын ғой, жүрсей. Негізі қайға барасың? Қарындасыммен садиктен алып бар, алып келейін деп жатқан едім. Болды, қарындасыңды қызыл кілеммен күтіп аламын. Осы депутаттар сияқты. Жүр кеттік. Күтіп аламыз. Машина ма? Болды, жүр. Брат, мына балабақша ма? Иә, иә, осы ғой. Болды, күтіп аламыз осы. О, міне қарындасым да шықты. Кәмпит алып берейін ба? Не жегің келеді? Атың кім? Аяла. Әдемі қыз екенсің. Аяла, не жегің келеді? Кекс. Кекс? Тауға сол екен. Біздің кекстерді бар ғой, осы районның кекстері ше. Сатады ғой магазинде. Ойбай, ой, дәмі де. О, жесең аузың ериді ғой анау ше. Айта алмадым. Не ғой еще ше? Оны ше жасайды ғой. Иә. Амал жоқ, сатқысы келмей, өзі бірінші жейді де, сосын барып сатады ғой. Тағы не жейсің? Банан жеймін. Банан. Сол. Біздің районның банандары ше, Африка бар ғой ше, маймылдар. Солардың өздері аңсайды ғой біздің районды. Қойшы. Жақсы жерге келдің ғой сен. Бұл онда почти жәннат екен да? Жәннат қой. Бұл жерден артық жер таппайсың сен. Қойшы. Жүрміз, тағы көрсем. Кеп басқа жерлерде. Мә, сендердің көшелерің бар ғой, зор екен бар ғой, қонақжай екен ғой. Сен естімегенсің ба? Жоқ, естімеппін. Бізді бүкіл әлем таниды ғой, біздің районда. Қонақжайлығымыз мықты да біз. Өйткені ана район басшылығына 2 қытай көшіп келді. Қойшы. Америкадан, же, Америкадан. 6 отбасы көшіп келді. Ресейден 3 келді. Күшті екен ғой сендердің көшелерің онда, е? Тичі, біз мықты халықпыз ғой. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Уағалейкум ассалам. Сендермен танысайын деп едім. Бізден басқа адам жоқ қой не? Көшеде сендерден басқа адам жоқ қой. Бауырым, мен қанатын жайып тұрсың. Ит дегенде. Ит те кетеді ғой. Енді сендерден әшейін танысайын дегенім ғой. Онда танысу үшін ертеңге 1000 теңге дайын. Қалай соны? Былай. Жарайды, дайындаймын. Тыныштық па, бауырым? Сол, сондай түсініспеушілік болып қалады енді. Қарындасың күтіп қойған жоқ, садик. Күтіп қойған жоқ, кеттік онда. Хоп, брат, жақсы. Давай. Қазір түстен кейін шығамын ғой. Все, онда күтемін ғой мен. Болды онда. Осы жақта боламын ғой, брат. Дай, жақсы, брат. Аха. Күтем. О, Қазыбек братан. Қалай? Ініңізді күтіп алғансың ғой. Қойшы. Шашлик. Районның мықты-мықты жерлері, кафе, не бар? Бәрін алып бердім ғой. Маған не деймін, менде абыройы бар деп көрсетемін ғой, түсіндің бе? Болды ғой, братан. Аға, Не болды? Мынау врачтың жазып берген мен ауруының тізімдері. Мынау бәйгелде менің ішімнен бір ұрды ғой. Мен бе? Иә, сен ол бәйгелде ұрдың ғой. Қайда шашың машық деп жатқаның ба? Братан, сіздің басқа ініңіз бар? Жоқ, менің бір ақ інім бар. Негізі күттім ғой, бірақ басқа біреуді күтіп жүрген сияқтымын. Аға, 1000 теңге бар ма? Не аласың 1000 теңгені? Анау бәйгелде ертеге қойып таста деп еді. Братан, керек емес. Братан, ақша керек емес. Бергеле! Братан, керек емес. Бар, 1000 теңге саласың мектепте. Мына қағазың. Досым, магазинге барып қайтып тұрсыз ба? Не үшін? Қарындасым бір бәле жегісі келіп жатқан еді. Сен үшін жегің Айтқан жоқпын. Жоқ. Мен саған бір бәле қойдым ғой. Не ол? Е, ертеңге дейін 2000 теңге, банан, кекс дайындап қой. Неге? Қарыздан құтыласың. Қонақжайлық деген қаяқта? Таусылды акция бүгінге. Біттіңдер ғой әбден.